Баршаңызға сәлем, қалдарыңыз қалай? Бүгін мен мына балықты, яғни карп балығы, осыны пеште пісіретін боламын. Қазір бұл тап-таза етіп аршылып жуылған. Артық жерлерін алып тастаймын де. Қазір сіздерге қалай оны пісіретінді сіздерге мен бөлісетін боламын. Жақсылап суынан сорыққан соң, мен балықты екі жағынан осылай пышақпен тіліп қоямын. Бұл бізге дәмдеуіштердің жақсы сіңуіне көмектеседі. Екі жағына, ішіне тұз, бұрыш және басқа да дәмдеуіштерді сепсеңіздер болады, өз қалауыңызша. Арнайы балыққа дәмдеуіштер алған жоқпын, тек үйдегі барын ғана септім, және сонымен қатар лимон шырынын қолдансаңыздар болады. Өте ерекше дәм береді. Екі жағына, ішіне де осылай тамшылап септім. Балықты мен осындай шыны ыдыста пешке салатын болдым. Астына ұсақтап туралған картоп, оған да тұз бұрыш сеуіп қойыңыздар, әйтпесе су татып кетеді. Бұны сіздер жай пештің духовканың противеніне қойсаңыздар да болады, бірақ астына міндетті түрде пергамент төсесеңіздер жақсы болады. Осылай пияз төседім. Қызанақтар, жалпы қандай көкөністер жақсы көресіз, соның барлығын салсаңыздар болады. Кәді, баялды, картоп. Мен үйдегі қолымда не бар, соны жасадым. Енді үстіне балығымызды жайғастырамыз, және басқа бір ыдысқа шамалы майонез, қаймақ және үйдегі бар дәмдеуіштерден қосып, шамалыдан қостым. Менде мұнда қара бұрыш, қызыл бұрыш, кориандр, куркума және карри қостым. Арнайы балыққа дәмдеуіштер қоссаңыздар да болады, бірақ ол міндетті түрде емес. Хмели сунелиді де қостым. Дәмі өте жақсы болып шықты. Жақсылап араластырып, балығымыздың екі жағын жақсылап сінетіндей етіп, жағып шығамыз. Тағы бір айтатыным, шыны ыдысты пешке салар кезде ол бізде салқын болу керек. Пештің іші де салқын болу керек, сонда ол бізде жарылып кетпейді. Екеуінің температурасы бірдей болу керек. Және салмасы ретінде балықтың ішіне мен ұсақталған сәбіз және пиязды бір-біріне араластырдым. Шамалы бір-екі бас сарымсақ қоссаңыздар да болады. Мен қалған картопты да араластырып қосып жібердім. Шамалы тұз бұрышын қосып. Бұны біз балықтың ішіне саламыз. Балықтың ішіне салмасын салу ол міндетті түрде емес. Егер қалап тұрсаңыз, салсаңыздар болады. Және лимон бар болса, осындай тілімдерге бөліп, ішіне, сыртына орналастырсаңыздар болады. Астына салсаңыздар да болады. Мен үстіне қойдым. Кейбіреулері әрбір тілімнің ішіне жарты лимоннан салып жатады. Біздің пешіміз салқын, қақпаған жаптым. Ешқандай фольга қолданбаймын. 180 градусқа қойып, 40-50 минут пісіріп шығамыз. Кейін бетін ашып, қуырылғанын күтуге де болады. 1-5 минут. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте дәмді шығады, ас болсын.